Vlog түсіріп отырсың ба? Кім өзі айыр? Тут у нас шкаф. На жақта бізде зеркало с разными побрякушками. То есть на это чай, стаканчики, вода, кипяток. Телевизор бар. Көркемнің дыбыс палкасы. Қыздардың заттары, анау мынау. Так, мынау менің төсегім. Тут мои вещи. И біздің вид. Мы собираемся в Magic City. To fall behind. Biz Magic City'ye geldik. Come with me, and you'll be in a world of pure imagination. Reach out, touch what was once just in your imagination. Бақа, сөйлемей ақ қойшы, алдында жүрген мен білемін ғой қалай болған. Короче, я не впечатлительный человек, но мен үшін алдында жүрген кішкене андай. Мойындаймын сәл. Сікітналау болды. It wasn't that scary actually. Актерсыз таңдаппыз ғой. Бәсе актерсыз таңдадық. Қатты қорқынышты деп айта алмаймын. Сәл-пәл қорқыныш сезімін ұялатады екен. Все. Тамақ жеп отырмыз. Жақсы екен. Нормально. Бір көрсе пойдет екен. Прикол. Біз Батыр екеуміз ғана жүрміз. Бәрін жоғалтып алдық. Жан жақта қарап кеттік. Мына жақта концерт болып жатыр. Өзімді өте неде сезініп жатырмын. Шетелдегідей сезініп кетпес. Колоритный Өзбекистан. Вместе сейчас тур тревел. Өте күшті жер, өте еще арзан. Для туристов самое топ место. Екі, үш. Біз қаштық гулянкаларымыздан. Мынау минус 1, короче. Старста. Но тоже приятно білетпейді. Барамыз Беко, барамыз сендерге. Біз завтракқа келдік. Biz kешке geldik.
Это специально, чтобы они стояли плечами. А лакула это ты не упала тебе на голову. Тұрасың да короче, қоясың да. Biz hozir bari plov jiydim. Endi eng ko'p 8 tonna kunga yasaydim. Beshqozon degan sentr plovaga keldik. Hozir bu yerda biz obed ishlaymiz, бесплатно. Кстати, біздің құнымыз 4 самса және бір қайық екен. Үйде 4 самсаның біреуін үшеуін нетіп жеп қояды, біреуін қызға береді. Потом дальше қайықпен жүзесін ала телебашняға дейін. Болды, сынып тұр, короче, міне телебашня. Мынау ең үлкен плов пісіретін қазан. Ну, типа таңертеңнен бері вот өтіп жатыр уже. Каждый екі адамға бір ашечок берді. Екеумізге бір ашечок. Нан берді, чай берді и су берді. И қазір бізге плов алып келеді. Мына бүкіл адамның бәрі плов жеуге келеді ғой. Sipping wine in a robe. I look too good to be alone. Biz Ice City'ga geldik. Bu жерде бәрі мұздан. Я тут Холодно дейді. Чем-то в Ташкенте дейді. 8 да дейді. Biz Ташкент City'ге келдік. Bu жерде планетарий, разные аттракционы и так далее бар екен. Еще өте әдемі екен. To find you now that you're here, I can remind you of the things you've been dreaming times two. English or Spanish? Не двигайся, если ты гей. Biz Buxaraga bара жатырмыз. Все очень плохо. Болды. Еще у нас есть минут 20 на самой древней часть города, которая называется Древний административный центр. Ам-ням-ням-ням-ням. Баян айтамын дейді. Нені? Қайдан келдік? Біз только что деп айтсай енді. Біз только что экскурсиядан келдік. Базарға бардық. Әдемі Баянға арнамын. Бұхара дейді. Это слушаю. Астым жарады, еріп жатыр. Өте үлкен емес болып, бірақ былай қала күшті нормально. Шелковый орамалды 180 мыңнан 110 мыңға түсірді. Вот это называется сауда. Біз только что өзіміздің отелімізге келдік. Вот наш номер. Это я. Это телевизор, столик, где можно писать что-то, чайник, чай и так далее. Атрахан, көркем. А вот біздің төсектер, мына жақта көркем жатады, мына жақта мен жатам. Каждымызда светильник бар. Біз көркем екеуміз күні бойы өте энергичный болып жатық экскурсияда, как будто бізді Құдай наградил за это. Бұларда бірақ бөлмелері өте кішкентай.
Нормально. Ну, мен жаңа қарақаттарға кірдім. Тут сондай сияқты ғой, иә? Сравнительно кішкентай, чем у нас. Кішкентай сияқты жатыр. Иә, өйткені сенде былай бітіп қалады. Біз отельден шығып, направляемся. Так, заметьте. Ау. Бірдеңе айтсай. Әдемі сөйлей алмаймын. Олай, оңай, ұмыттай жерді. Одан биік. Жоқ, разнообразие бар. Бәрібір ешқайсысы бір-біріне ұқсамайды, но Ол не деп ол уже аталады? көзді ауыртады. Безумие. Таза бәсекелестік. Это называется безумие. Повторение одного и того же движения. Каждый день. Қара, открытие. Есіктеріне еще құты қандай? Құты қандай ғой? Бүйтіп. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Шыққан ғой сосын бүйтіп. Белый тутовник. Если потом будете бегать, специальные комнаты искать, не пинайте на меня. Я күшті. Балл. Жек көрмеймін. Мейрамбек суретке түсірейін ба? Түсірейін ба? I know. Артына бүйтіп келе жатыр да, бір саусақ бүйтіп бүйтеді маған, короче. Иә. Саған сен шығар деп ұстап алып жүріп кетсем, батыр бүйтіп келе. Ой, кешіріңіз аға. YouTube'a bu iş değil abi. Ha. Вот это совсем другой разговор. Вот это совсем другой разговор. Вот это совсем другой разговор. Тұқла мен жақында сен тұр алса. Келмейсіңдер ме қасыма? Ал құрметті жамағат, бүгінгі Өзбекстандағы 3-ші күніміз, яғни Бұхарадағы 1-ші күніміз өз мәресіне жетті. Бүгінгі бізбен бірге болғандарың үшін рахмет. Келесі кездескенше. Короче, біздің Бұхарадағы Өзбек Казахов. Бұхарадағы біздің 1-ші күн аяқталып жатыр. Нәресе жетпеді дейік әлі. Не істейтінімізді кім біледі, отельге барғаннан кейін қандай план болады. Олд Ситидағы 1-ші күн бітпейді, точно шыбы. Ертең продолжениесі бар, честно көрмей қалдық. Сол. Всем доброе утро. Бізде 4-й день начинается. Біз завтракқа келдік. Любовь. Опять готово. Biz отелімізге орналасып, енді выходим покушать и погулять. Мынау не? Ерхан? Мынау не сипа? Мынау не алаң? Бұл кезінде рынок сияқты болған ғой. Рынок сияқты болған ғой, рынок. Короче, біз қазір рыноктамыз деймін ба? Кезіндегі рынокта. Әмір Темір заманындағы ма? Біз қазір Әмір Темір заманындағы базар сияқты жерде, то есть сауда жүретін жерде. Вроде. Суетаның барлығы осы жерде болған ғой кезінде. Қумаш, медресе. Жоқ, рынок сияқты болған деді ғой. Не өтірік алдап тұрсың сен? Википедия жал тұрса сайт. Википедияның бәріне сен не бермейсің конкретно. Ancient India. Next to the Indus. Biz отельден шықтық.
Biz тамақ жедік, обед іштік, экскурсия. Енді қайтадан базарға барамыз. Самарқандтағы. We gon' spin and kill. Deep in the spot. A nigga telling on. We gon' spin and kill. Короче, біз очень күшті жерге келдік. Бөләні турецкий неге, я? Я. Турецкий бір. Короче, біз отельге келдік. Велара, последний біздің отель. Біз қарнымыз ашып не заказлер отырмыз. Яндекс Еда. Узбекский холм. Едим күшті болып практика, кайф. Самый ұнаған қала Самарқанд. Но отель, адамдары поражник болды. Но қала кайф. Бухара ең кайф болған. Отель кайф. Қала тоже кайф. Старый город движіндер сияқты екен. Бүйтіп кеттік. Қайттан келесің ба деген сұраққа обязательно. Күшті екен. Андай компашка бар. Бәрі қатынады. Самарқанд бірақ Алматы қатты сәйкет тоже. Ташкент норм. Біз біздің последний завтракқа келдік. Велара отеліндегі. Biz отельден выселяться етіп, енді неге барамыз? Боулингқа. Потому что бізде бар боулинг. И ол жерде бізге сертификат береді, который, практика өттік деген. Biz только что боулингтен шықтық. Өте күшті болды. Екеуміз конкурент болдық, но мен чухать етпедім. Просто маған көз тие қалды бір кезде, бақаға көз тиеді. Cashew type shit. Pop it right about the blue type shit. Put the double O in the moon. Serotonin, that's Біз дейін деп жатырмыз. Біз бесте ұлашқаныз Рейнса. Алматы. Достар, біз группаластырып жолда болдық. Последний день обязательно. Нет, это моя шаштара. Каноничное, канонское событие. Туризм екінші курсында соңғы күнде обязательно бірдеңе болу керек. Без этого никак. Олсыз неміз біздің путешествиеміз бітпейді. Күлдік қой өтірік шай. Есікті күлдік қой өтірік. Семья сияқты ше? Давай. Давай.